Жүрбек Асылбек, сіз ген прокурор болып шайланып отқанда бұлтыр 23-ші. Мен палатадан сұрау бердім, дача суы мәселесі бойынша. Не болып отады? Кімдің күнесі бар? Біздің мемлекеттің бе? Қандай кішілердің осы жаққа тиесесі бар? Себебі ол жақта біздің бір топ жарандарымыз қаза болды. Дүниелік емедеден көп жаңжал болды деп айтады деп. Не бір жаңағы кімдің жүгі контрабандалық жүк деп атады, жаңдай мәселе қаралған емес пе, жаңдай жоқ па, шон мәлімет беріп қойсаңыз шонша. Дача су бойынша бүгінгі күнде 2019 14 январында мұрда ішкі істер министрлігі тарапынан қылмыш қозғаудан бас тартылған шешім қабылданған екен. 19 жылдың 2019 14 январында ошол тоқтам жоққа шығарылып, бүгінгі күнде РППға қатталып, тергеу сотқа шейінгі өндіріші болып жатады. Бұл Гонконг, Стамбул бағытындағы номер Т-64-91 рейс бойынша бағыт алып барады. Боинг 747-412 аба ұшағы Манас еларалық аэропорты май құю мақсатында техникалық қону жүргізу үшін қайырылып келген. Ошонда оқу болып жатады. Бүгінгі күнде тергеу болып жатады. Ошон жиынтығымен айтсақ, тергеу материалдары менен бір аяғына бір шешім қабылдасы ошо мен айтсам толығымен. Бүгінгі күнде РПО қатталып, іші жандандырылып, тергеу амалдары жүргізіліп жатады. МВД тарапынан. Біздің жарандардың тиесесі бар ба екен, жоқ па, ошол жүккө ичинде жок? Же ачык айта албайсыздар? Жөн, мен азынан тергеу болуп жатат, эми мен аны ачык айтпай турайын. Тергөөнү бардык купия кылмыштын купия сыры болот. Ошону мен кандай гана кылмыш боюнча оюмду айтсам, тергөөчү башкы прокурор айтып атат деп аны желек катары көтөрүп алышы мүмкүн. Ошон үчүн мен оюмду айткандан алыстап турайын. Тергөөнүн жыйынтыгы менен биз айтсак жакшы болот.